Елде қысқы спорт маусымы ашылды. Тұңғыш президент күнімен тұспа-тұс келген ресми шара дәл қазір Елордадағы орталық паркте өтіп жатыр. Ол жерде әріптесім Аслан Қаженов те жүр. Бүгінгі мерекенің мән-маңызын айшықтап, әр берген спорттық ойындар жөнінде әріптесім Аслан Қаженов айтсын. Аслан, сіз тікелей эфирдесіз. Рахмет, Ануарбек. Біз қазір Елорда төріндегі шаңғы роллер паркінде тұрмыз. Және бұнда қазір нағыз спорттық мереке, спорттық атмосфера, тіпті спорттық фестиваль десек те болады. Өйткені дәл қазір осы жерде қысқы спорт маусымының ашылу салтанаты өтеді. Есіңізде болса, бұрындары бұрқасын, алғашқы қар сияқты бұқаралық шаралар өтіп тұратын. Ал бүгінгі шара соның жаңа форматтағы заңды жалғасы деуге болады. Неге жаңа форматтағы? Өйткені дәл қазір осы жерден басталатын іс-шара бүкіл республика бойынша жалғасын табады. Яғни әр облыстарда, әсіресе орталық және солтүстік аймақтарда еліміздің біздің Хабар 24 арнасының тікелей эфирін тамашалап отыр. Және қазір ресми старт берілгеннен кейін барлық аймақтарда сол бұқаралық жүгірістер мен ресми жарыстар бастауын алады. Неге дәл бүгін деуіңіз мүмкін? Енді бір жағынан бүгін ресми мереке, Қазақстан Республикасы тұңғыш президент күні. Осы күнді қала тұрғындары мен қонақтары және республика аумағындағы спортсүйер қауым осылай парктерге жиналып, салауатты өмір салтын ұстансын деген ниетте. Екінші жағынан қазір енді ауа райы белгілі. Қыстың алғашқы күндері қатты бұрқасын болды, жел болды, көктайғақ болды деген сияқты. Қазір мына орталық және солтүстік аймақтарда сынап бағанасы төмендет, аяздың беті қайтты. Және жағдай енді нағыз осы спорттық жарыстарды жандандыруға, бұқаралық іс-шараларды өткізуге өте қолайлы. Сондықтан қазір шаңғы жарысы болсын, коньки жарысы болсын, кез келген қысқы спорт түрлерін өткізе беруге болады. Және дәл қазір міне қалың жұртшылық, Елордада қала тұрғындары мен қонақтары символикалық жүріске, стартқа жиналып жатыр. Қазір шара туралы анық-қанығын білу үшін сөзге тартайық спорт саласының басқасында жүрген мамандарды. Міне жаңаға жуырда ғана осы спорт және дене шынықтыру комитетінің басшылығына тағайындалған Самат Ерғалиевті көріп тұрмыз. Шаңғысын аяғына киіп бұқаралық жүріске қызу дайындықта. Самат аға, қайырлы күн. Мына бүгінгі жарысты неге дәл осындай форматта ұйымдастыру туралы шешім қабылдадыңыздар? Құрметті спортсүйер қауым, құрметті ағайындар, мына бүгінгі шаңғы жарысы маусымының ашылу салтанатымен шын жүректен құттықтаймын бәрлеріңізді. Республикалық тұрғыда осы шаңғы жарысының стартын белгісін бергіміз келіп отыр. Осы стартты ары қарай артып жалғастырып кеткен өңірлердегі біздің әріптестерге көптен көп рахметімді айтамын. Самат аға, шыныңызды айтыңызшы, өзіңіз қаншалықты жиі шаңғы теуіп тұрасыз? Шынымды айтсам, асылы бірінші рет шаңғы тебейін деп тұрмын, бірақ өте ұнап тұр. Енді алдағы уақытта осы шаңғы спорт түрімен шұғылданамын. Жақсы аға, бағдарыңызды бүгінгі тұңғыш президентіміз елбасымыздың күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бұған қоса Самат аға, енді екі айдан кейін Бейжің төрінде қысқы олимпиада басталады. Сізді білеміз, енді жаңа ғана осы қызметке барып жатырсыз. Сонда да осы мүмкіндік пайдаланып дайындық барысы жайында және спортшыларға бір сәттілік тілеудің мүмкіндігі туып тұр. Енді осы қысқы жарыс, қысқы шаңғы маусымы кешінде осы спортшылардың артынан, осы қатысып отырған кісілердің артынан барлық осы біздің қысқы олимпиада ойындарына қатысатын спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Сол олимпиада ойындарында біздің еліміздің көк байрағын көкке желбіресін деп ойлаймыз. Енді қысқы спорт түрлері өзіңіз білесіз, енді қиындыққа туындырады. Но сонда да біздің медальға таласатын спортшыларымыз жеткілікті. Алдағы олимпиада ойындарында, қысқы олимпиада ойындарында біздің спортшыларымызға тек сәттілік тілеймін. Жақсы. Рахмет үлкен сұхбатыңызға. Ендеше көп уақытты созбай, тағатсыздана күтіп тұр ғой қалың жұрт. Бастайық жарысты. Жоғарыда айттым, бұндай форматтағы қысқы спорт маусымының ашылуы бірінші рет өтейін деп тұр. Және алдағы уақытта бұл дәстүр үзілмей жыл сайын тұрақты өткізіледі деген үміттеміз. Кім бастайды? Әлі тұрасыз.
Тарстың. Міне топтың басына. Самат Ерғалиев өзі шықты, бірақ шаңғысы қайта-қайта шешіліп, жағдайдың жоспарға сай болмай жатқанын байқап тұрмыз. Әне, ендеше. Байқаған шығарсыздар, спорттық тапаншаны мәдениет және спорт министрі Ақтот Райымқұлованың өзі басып ресми ашып берді және қазір бірінші символикалық жүріс өтіп жатыр. Бұл бір шақырымға созылып, одан кейін балалар арасында, жасөспірімдер, жастар және ересектер арасындағы жарыстар өтеді дәл осы жерде. Яғни спорттық мереке жалғасады. Сондықтан қала тұрғындары мен қонақтарын және басқа да қалалардағы спортшылар қауымды осындай шаңғы алаңдарына жиналып, осы мерекеге қатысуыңызға, атсалысуыңызға шақырамыз. Анорбек, енді мен уақытты біраз алған сияқтымын. Ендеше мен де қазір шаңғыға тұрып осы көшке ілесуге тырысам. Сөз кезегі өзіңде. Рахмет Аслан, шындығын айтыңызшы, нешінші рет шаңғыға тұрайын деп жатсыз? Сөзін шыны керек, мен де жаңа Самат Ерғалиев айтқан сияқты көп бір шаңғы тебе бермеймін. Осындай түсірілімдер барысында ғана шаңғыға тұрамыз. Бірақ мен де бүгіннен бастап осы спортты кәсіпқой болмаса да әуесқой тұрғыда игеріп, осындай шараларға тұрақты қатыстыруға уәде беремін. Сонда шешім қабылдадым. Жақсы, рахмет. Жарақат алмаңыз. Сәттілік.